Мемлекет басшысының әкімдердің халықпен кездесулерін өткізу туралы жарлығына сәйкес Жамбыл облысының әкімі Нұржан Нұржігітов Байзақ ауданының үлгілі және Қостөбе ауылдық округтерінің тұрғындарымен кездесті. Облыстық құқық қорғау органдарының және салалық басқармалардың басшылық өкілдері де қатысқан кездесуде сұрақ-жауап форматында өрбіді. Алдымен үлгілуде өткен басқосу барысында ауылдықтар өздерін толғандырып жүрген өзекті мәселелерді сауал ретінде жолдап жауаптар алды. Тұрғындар интернет байланысының әлсіздігін, суармалы судың тапшылығын, көпбалалы аналарға көмек түрлері, балалардың ыстық тамағы, қоғамдық көлік жарықтың жиі сөнуі, жаңа спорт кешенін салу және тағы басқа мәселелерді көтерді. Облыс әкімі барлық сауалдарға облыс деңгейінде атқарылып жатқан жұмыстарды негізге ала отырып жан-жақты жауап берді. Бүгінгі күні мынау министрлік тарапынан осыны қалпына келтіру үшін жұмыстар атқарылып жатыр. Бірақ жұмыстардың көлемі өте көп, өте үлкен. Бұл жалпы республикада сонда жағдай. Біз қазір сол министрлікпен жол картасын әзірлеп жатырмыз. Ол жерде үш жағынан үш тараптың жауапкершілігі болады. Қостөбе ауылдық округінде өткен кездесуде ауылдықтар Талас ауылында мәдениет үйі, спорт кешенін салу, ауыз су тарту, жол белгілерін орнату секілді өтініштерін жеткізді. Өзіміздің 153 ауылдық округіміз бар. 153 ауылдық округ үлкен. Сол үлкен-үлкен ауылдық округтерге сол спорт комплексті соғып берсек, қалған балалар қасында орналасқан елді мекендерден сол спорт комплекске барса деген ой. Сіздер дұрыссыңыздар. 367 елді мекенге спорт комплекс соғып бере алмаймыз. Аталған округ ауыл аманаты жобасының алғашқы кезеңіне еніп, тұрғындар жеңілдетілген несиеге қол жеткізген болатын. Жобаның бес бағыты бойынша әрекет етіп жатқан қостөбеліктер тұрмыстарын тіктеуде. Сонымен қатар округте әлеуметтік мәселелерді кешенді түрде шешу жұмыстары қолға алынған. Кездесулерден кейін облыс әкімі тұрғындарды жеке сұрақтарымен қабылдады. Айта кетейік, өткен жылы облыстағы барлық деңгейдегі әкімдердің халықпен 1200-ден астам кездесу өтсе, ағымдағы жыл басынан бері осындай 400-ден астам басқосу ұйымдастырылған. Мағжан Орынбасар, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Чақаш, жеті жеті ньюс.